Сәлеметсіздер ме? Қазақша контентті қолдап, төмендегі подписация деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар. Әңгіменің жалғасы. Содан үш жігіт әрі ақылдасып, бері ақылдасып, мені бір қызбен тіпті баласы бар болса да жөн білетін келіншекпен таныстыратын болып шешімге келдік. Мен ішінен баяғы түсік тастаған кәрі қызды тауып алайын деп ойладым. Әрғы түйсігіммен соны бір көргім келді. Баяғыда өзім талай істеп келген ауруханаға ертесіне ақ жетіп келдім. Айсара осында медбике болатын. Бөлімшесінде ұмытпаппын. Бір қыздан сұрап едім, ол шеткі есікке кіріп сұрап шықты да. Айсара Берденова баласын мектептен алып келуге кетіпті деген жаңалық айтып, айда аспанға бірақ шығарды. Есім шығып, қандай баласын деп айғайлап жібергенімді байқамай қалдым. Қыз тіксініп, өзінің баласында деді. Қатқылдан шыққан дауыстан есімді жинап. Оқасы жоқ, кешіріңіз дедім. Баласы бар деп күбірлеген қалыппен сенделіп келіп диванға күмп беріп отыра кеттім. Баласы қанша жаста екен, күйеуге шыққан болар. Әлде менен бе, мектепке барып жүр дейді, ол мекен қыз бекен деген ойлар есеңгіретіп отырғанымда, бала жетектеген әйел алдымнан өтіп бара жатты. Есімді жинап, соңдарынан қарап қалдым. Сұрт тұлғасы толықтау келген келіншек былқ-сылқ басып ұзап бара жатты. Жандағы арқасында сөмкесін асынып алған 7-8 жасар еркек бала томпаңдап еріп барады. Бір қолымен анасынан екінші қолына құлақшасынан ұстаған. Атып тұрып екеуінің артынан ере жөнелдім. Бағанағы қыз кіріп шыққан шеткі есікке аналы балалы екеуі еніп кетті. Жақындап келіп маңдайшадағы жазуға көз салдым. Аға Мербике, Берденова Айсара деп тұр екен. Сол, баяғы асау Айсара. Медбике еді. Ұзақ жыл істеп мәртебесі көтерілген екен. Ең таңғалдыратыны ұлы бар. Күйеуге тиді ме екен деген ой миымды сығырлады. Мүмкін менің балам шығар деген үміт те жылт етті. Есік алдында не кірмей, не шегінбей тұрғам. Кенет есік іштен ашылып, маңдайыма сарт етті. Арғы жақтағы, ақ желеңді әйел де бергі жақтағы. Таңданыстан есі шыққан мені шошып. Извините, өзіңізде есік алдынан бұлай тұрмайсыз ба деп, ақ желеңді әйел мені кінәлап. Әрине Айсара, ешқашан ешкімге жеңістік бермейтін Айсара деп ойлап, ауырсынған маңдайымды оң қолымен басып тұрып, дауысы таныс келіншекке қарадым. Сәрсен деп әйел шаңқ етті, мені бірден танып. Дереу қолымнан ішке тартты, басқа біреу байқап қалмады ма дегендей, жартылай ашық есіктен дәлізге көз сала тұрып. Шарасыз ішке ендім, көзім алды мен үстел басындағы қағаз жазып отырған балақайға түсті. Кекілі бар домалақ бас, бақырайған көзі, тәмпіш мұрын қара бала. Құйып қойған көкем, мен сенің тұқымыңмын деп тұр. О тоба, тартпасаң тумай қалдығырсың. Сідігінің мақтысынай, балалар өзінен аумайды деп апам. Бір қайнысын мақтап отырушы еді, келіншегі босанған сайын. Мына баланы көрсе не дер екен? Сәрсен, тыяткуда деді Айсара. Баяғы орысша зікірлейтін мінезімен. Амандық жоқ, саулық жоқ. Қарсы алдымда дікілдеп тұр. Айсара, амансың ба дедім енді оған назар аударып. Аман, аман деді бір кездегі. Көңілдесінің аспаннан түскендей болғанын жақтырмай. Аман болсаң жақсы бопты. Көргеннен сонса шошынғаның не? Ну, так много лет прошло. Өзің ғой бір кезде қуалап жіберген дедім. Өткенді есіне салып. Сенің әйелің болды деді Айсара қазақшалап. Ажырасам дедім, тыңдамадың. Мына бала менің кішкентай кезіме ұқсайды екен, дедім әдейі. Өзі көкбет әйелді күйдіру үшін бірден. Какой мальчик, он мой ребенок деп шыр ете түсті Айсара. Әңгімесінің тереңдеп бара жатқанынан зәресі кеткен әйел есікті ішінен құлттай қойып. Айсара, сен неге айтпадың бала туғаныңды деп зәрлене қарадым. Бала қазақ тілін оқпай ма? Бұлардың сөз таласымен жұмысы жоқ, сурет салып отыра берді. Ты что, баланың көзінше дегенде көшті әйел. Маған ұқсап тұрмаса сұрар ма едім, байға тидің бе? Тисең де мына бала менікі деп, енді мен күшке ендім.
«Тепер ты хочешь моего сына?» деді Айсараның көзі. Тіптен ежірейіп кетті. «Одан ығыр берем бе?» «Айсара, ақылға кел. Мынау менің балам» деп балаға қарай. «Сұқсау сағымен көрсете безеп, даусымды қатайттым». Сол кезде бала маған назар аударып, баяу қарандашын тістене күйе қарап қалды. «Сен не бала көзінше? Вон отсюда! Забудь меня и ребенка» деп, айғайлап жіберіп, есіктің кілтін сұрап, бұрап алып есікті ашты. Жұмыс орнында шу шығармайын деп, «Айсара, айналайын, аман бол, тағы келім, ұлым, сен де аман бол» деп шыға бердім. Артыма бұрылып тағы қарап едім, Айсара сазарған қалпы есіктің тұтқасынан ұстап, қатып қалыпты. Айсара мен сол жүздесуден кейін менен ес кетті. Ұйқы қашты, жұмыс қағаз қарайын десем де миым істемейді. Құлағымнан Айсараның шаңқылдаған орысша, қазақша аралас үні, көз алдынан бақырайған тәмпіш мұрын қара бала кетпейді. Көшеде балалы адам көрсе, менің баламды жетектеп барама деп ере жөнелгім келеді. Енді Айсараның қызмет орнына барып береке таппасымды білдім де, ол жұмыстан шығатын сәтін аңдып, аурухананың алдын 3 күн күзеттім. Жұмыс уақыты бітіп, бәрі шығып барады. Ол жоқ, әлде ауырып, әлде жұмыстан сұранып, бір жаққа кетті ме деп, білмекке 4-ші күні ішке кірдім. Баяғы бөлімшеге көтерілдім. Кабинетінің алдына бардым. Есігінен қызметкерлер кіріп шығып жатты. Алыстау тұрып ашылған есікке көз салдым. Ұлымның анасы ақ желеңімен әрі бері жүр. Осында екенін білген соң, жүрегім орнына түсіп, көзіне көрінбеуге тырысып, сыртқа шығып күттім. Бәрі қайтты. Айсара шықпады. Үлкен есіктен. Түсінбедім не болғанын. Сонда күзетшіден сұрадым. Ол біздің біраз қызметкерлер жертөлеге көліктерін қойып келеді де, сонда шығып кетеді деп түсіндірді. Ертесі жертөлені аңдуға кірістім. Өткендегідей түс ауа бере кішкентай ақ машинадан түсіп баласын жетектеп келе жатқан Айсараны көрдім. Бағананың артынан жасырып қарап тұрдым. Аналы балалы екеуі қосымша баспалдақпен ішке көтеріліп кетті. Яғни көлікті өзі жүргізеді, баласын түстен кейін сабағынан алып келеді де, кабинетіне отырғызып қояды. Жұмыс аяғына дейін. Неге? Үйде қарайтын адам жоқ па не балаға? Кілең ауру сырқаудың ортасында жүрген балада шаршайды ғой, немесе тұмау-сұмау жұқтырады дегендей деп, енді бұрынғыдан да мазам май ішкендей болды. Шіркін, перзент деген қандай шыбын жаным шырқырап келер, жолына ауық-ауық қарап, тағы кеш батқанса тұрдым жөртеледе. Жапонның құйтақандай көлігінің жанына келіп айналы қарап шықтым. Әйнегінің қараңғыламаған екен. Артқы орындықта футбол добы, кітаптар, сырт киімдер жатыр. Алдына шешесінің жанына отыратын болғаны ғой. Жолаушы отыратын алдыңғы орындықтың тұтқасы сипадым. Осы жерде қолының табы бар шығар дегендей. Баспалдақтан түскендер көліктерін оталдырып шыға бастағанда, жақын маңайдағы бағанаға қайта жасырына қалдым. Айсара мен баланы көргенде, сыртқа жүгіріп шығып өз көлігіме міндім де, жертөледен шыққан ақ машинаның соңына лестім. Айсара мен небір тәтті түндер өткізген үйдің ауласына келіп тоқтадық. Аналы балалы екеуіне байқатпай еріп подъезіне келдім. Олар кіре бергенде темір есікті сыртынан ұстап қалдым. Әйтпесе кодталған есікті кім екен келіп ашқанда далаға қалар едім ғой. Бала соңында еді. Есіктің жартылай ашық қалғаны мән бермей ішке жүгіре жөнелді. Олар пәтерлеріне еніп кеткені, таныс пәтердің алдына келіп тұрдым. Түймешені басуға жүрегім дауламады. Жұмыстан шаршап келді ғой. Есін жиып алсыншы деп тапжылмадым. Сыртқа шығып Айсараға гүл, балаға ойыншық алып келсем бе екен деп те толғандым. Осы менікі не, жетіп келдім, кім біледі, күйеуі бар шығар деп, ішке басқа жақын адамдар отырған шығар деп те ойлап тартынып қоямын. Құлағымды мұздай есікке төсеп тың-тыңдадым. Өзіме таныс баяғы темір есік. Түк естіртпей, мыңқиып тұр, сыр бермей. Бір кезде осы есікте шалқайта ашып Айсара мені қуып шығып еді. «Вон, вон отсюда!» Тағы орыстың біраз боғауызын қосып. «Мұндай тексіз болар ма? Көрмегенім осы болсын» деп, ана баспалдақпен безіп кеткенмін. Қазақта
Ат баспайым деген жерін үш басады деген бар. Сол боп тұр. Мына түрімен балам үшін әлі мың басатын шығармын. Төменнен баспалдақпен боз бала көтеріліп келеді. Мені көріп өз амандасты. Сәлемін алған соң одан біраз мағлұмат білгім келіп сөзге тарттым. Бауырым, сен осы үйде тұрасың ба? Яға, осы алаңшада ма? Я. Мына пәтерде деп үш есіктің ортасында нұсқады. Айсара әпкеңді танисың ба деп келіншектің атын айттым. Жақын танысы болып көрінейін деп. Әрине, 10 жылдан асты көрші болғанымызға. Жанболат өз бауырым сияқты деді жігіт. Өзі ақ көңіл екен, оны сонады. Қазақы бауырмар бала ғой, әйтпесе несі бар маған ашылып деп ойлап. Ұлымның есімі Жанболат екенін білдім. Соны білгенімде қуанғанымнан жүрегім елжіреп. Есіктерін ашпай жатыр, күтіп тұрмын деп қойдым. Ұялғаннан тек тұрмас дегендей. Жүріңіз бірге кіріп күтеңіз, деді қонақжай бала. Бауырым, рахмет. Олар қашан келуші еді үйлеріне деп сұрадым. Тәте медсестра ғой кеш келеді, бірақ Жанболат үйде болушы еді деп шеткі есікке қарап қояды. Екеуі ғана тұра ма? Я, кейде тәтенің атанасы келіп кетеді. Айсара тұрмысқа шықпаған екен ғой дедім, жай әңгімен айтқандай әйтпесе нақты білгім деп барады. Мен білгелі жалғыз болатын, осы бір ұлы бар. Сіз кім боласыз? Мен сыныптасы едім дедім сасқалақтап. Айсарадан біраз үлкен екенімден есім шығып, курстас деп айта алмаймын, себебі медучилищеде олар ұлдар оқымайтын. Енді қайтейін, тағы бірдеңке білдірмей тұрғанда жігітпен қоштасайын деп. Бауырым, сен үйіңе кіре бер, кеш боп қалды. Жанболаттар келіп қалар дедім. Айсарадан гөрі аузына ұлымды алғанымды өзіме қатты ұнады. Жақсы аға, тым кешігіп бара жатса, бізге кіріп үйде күте тұрыңыз дейді мейірбан бозбала. Шіркін, менің де ұлым осындай қайырымды болса ғой деп ойлап тұрдым. Айсара өзім үшін тудым, өзімнің балам дейді деп бет қаратпады. Ал оның менің балам екенін бірден сезді жүрегім. Бірақ екеуміздің ортақ баламыз деп айта алмадым ғой. Неге батыл болмады? Осы ойлардан көңілім тасып кетіп есіктің қоңырауын бастым. Ар жақтан бұл кім деген бала дауыс естілді. Бер жақтан менің жүрегім тарсылдап аузыма тығылды. Көрші дедім өзімді кім екенімді айтарымды білмей. Әрі танымайтын кісіге есік ашпайды ғой. Абырой болғанда есіктің кілті бұралып жатты. Темір есік шалқая ашылғанда жарқ етіп жанымның бөлшегі көрінді. Здравствуйте, вы кому деді балақай бөтен ағаны көріп, үрейлене қарап. Жаник, кто там деп ар жақтан Айсара жетіп келді. Әдеттегідей айран көзі ежірейіп мағанда қадалды да, үндемеген қалпы алдында тұрған баланың қолынан жетелген күйі түпкірік бөлмеге апарып қамады. Ол келгенше әлі табалдырықта тұрдым. Неге келдің деді? Таза қажақса басы қақшаңдап. Осы Айсараның бір қызығы өзі ауылда өскен, қазақ мектебін бітірген, жұмыста көрсең бір ауыз ана тілінде сөйлемесе үйде қазақша жер жебіріне жетеді. Қазірде сол кебін киіп тұр. Енді менің еркектік мінезім ұстап, баланы көріп сенімен сөйлескелі келдім дедім. Даусымды қатайта шығарып, өңімді бұзып қарадым. Бала менікі, өзім өсірдім деп көгерді әйел. Ең болмаса асханаңа кіріп сөйлесейік, адам құсап дедім. Сырт киімді есік алдындағы киім үлгішке іле салып, етегімді торсылдатып босағаға тастадым. Ілгері қарай екпіндеген еркекке ештеңе істей алмаған Айсара соңынан еріп асханаға кірді де есігін тарта жапты. Ас үстелдің басында жайғасып, енді билікке өзім алғандай. Айсара отыр дедім, қарсыдағы орындықты нұсқап. Кешелі бері бұл қатынды қатты-қатты сөйлеп жеңбесем, сөз ұқпайды деп әзірленіп келген болатынмын. Алдымда сары шашын резенкемен буа салған, желеңінің етегі шол тиған, тола бастаған сары әйел отыр. Бір кезде осыған соншалық ынтық болғанмын. Айсара, 7 жылдан бері бір қалада тұрсақта кездеспеп едік. Құдай айдап келіп қалдым. Не болды? Түсіңе кірдім бе? Дұрыс айтасың, түсімнен шошып оянғандай халде жүрмін. Жүрегім сені іздеп саған қарай тартты да тұрады дедім. Соңғы аптада. Содан жұмысыңа бардым. Әрі сонда шығар деп. Ауысып кетсе бір хабар алам ғой деп. Бірден сені баламен көргенде есімнен танып қалуға шал қалдым.
Әлі ол бала менің әкемнен аумайды екен. Ал әкем маған, балаңды тауып ал, өмірден өстіп тұқымсыз өтесің бе деген белгі берген болатын. Содан сен мен өткізген шақтарым есіме түсті. Қайтадан табысайын деп келсем, сен менің баламды жетектеп жүрсің деп, даусымды жібітіп, жанарымен еркелете қарадым келіншекке. Оған жібей қалатын Айсара ма? Сәрсен, сен неге сонша сенімдісің өз балам деп деді, шаңқылдап. Екеумізді қатар отырғызып қарашы. Сенбесең ДНК жасатайық дедім. Мен қоймай. Менің күйеуім бар деді келіншек енді өтірік айтып. Сенбеймін. Сенің долы мінезіңе менен басқа ешкім төзбейді. Сенің ешкіммен төсектес болмағаныңа кепілмін. Немене, менің күнім саған ғана қарап қалып па деді әйел, шын ашулана бастап. Енді сөз көбейсе айдап шығар деп. Айсара, баламның аты Жан болады. Ол да түсіме кірген деп өтірік қосып жібердім. Әйел шынында да таңдана үндемей қалды. Кім айтуы мүмкін, баланың атын шынында. Мені маңайында ешкімді танымайды. Өзімнен сұрауға баланың көзінен таса кеткен емес, сазары бойланып отыр. Жан болады қой дедім келіншекті. Тықсыра түсіп. Иә, бірақ мен сенің түсіңе сенбеймін. Сен ешкімге еш құдіретке мойынсынбайтын Айсара емеспісің. Жарайды, бала болмайық. Одан да келешекті ойлайық дедім. Ойлайтын түгі жоқ. Сен мен баланы бөліспеймін. Жөніңе бар деді әйел. Әлгі де алған бетіне қайтпай. Сол кезде асхананың әйнек есігі ашылып, мама деді бала баяу үнмен бірдеңе сұрақ. Чө тебе деп әйел баж ете түскенде мен селк ете түстім. Жүрегім шым етті. Көзіме өліп бір тірілгенде көрінген құлыншағымды, қоңыр қозынды сонша зекігенін ай менің көзімше. Шыдай алмай, ақырын сөйлесеңші, баланың зәресін ұшырдың ғой дедім. Өз балам қалай сөйлеуді өзім білем деген әйелімен сөз таластырып береке таппасымды ойлап. Қалған әңгімені ертең келіп жалғастыруды шештім де орнымнан тұрып. Айсара, кеш болып қалды. Сендердің уақыттарыңды алмайын. Жұмыстан шаршап келдің, қайырлы түн жаным деп еңкейіп келіншектің бетінен сүйдім. Таңданарлығы әйел мен ойлағандай қарсыласпады. Шығып қалар ма екен, тағы бір көрем ғой деп, мойнымды қанша созғанымен ұлым арғы бөлмеден көріне қоймады. Анасының жанындағы айғайынан шошып қалса керек. Айсараның үйіндегі кездесуден кейін тағы екі күн сенделдім. Қолға алған тірлігім өнбей, иінімнен су кетіп қашып, тіпті күйгелек болып кеттім. Көз алдымда анасының даусынан жасынған бала құлағыма көкпет әйелдің чө тебе деген ащы даусы. Жанымның жалғыз жапырағын қалайша Анадола елге дірілдетіп қоярмын. Неге ғана баяғыда есігін ашып, қуалағанда ашуға басып кетіп қалдым екен. Тағы біраз шыдағанда Айсара екі қабат болғанын айтса дүниеден бас кешемде, жансұлудан кетіп баланы таңдар едім ғой. Енді екі түгіл үш оттың ортасында, өзіммен төрт тағдырдың ортасында қалдымай. Үйге ымырт иіріле сүйретіле келіп басым салбырап келіп, үн түн жоқ ана мен жансұлудың жанындағы атауымды ішем. Шындығында баламды ойлап тамағымнан ас та өтпейді. Анама сырымды айтайын десем, Айсара әлі бітімге келген жоқ. Баласына тегін беріп қамқорлық қалуым керек пе? Әлде Анадолы қатынмен қосылуым керек пе ұлым үшін? Соны ойлағанда жаным шошиды. Солай шыбын жанымды қоярға жер таппай жүріп, ақылдаспаққа сол екі досым Қанағат пен Дәуреннің басын қостым. Ой баяу, неғып сүмірейіп, жеткізесің мына жаңалықты? Сүйінші сұрамай деп Дәурен әдеттегісіндей даурыға жөнелді. Құтты болсын, Құтай тілеуіңді берді деген осы деді Қанағат құшақтап. Екі жолдасым сонша қуанғанмен менің көз алдынан Айсара көлеңдей беріп, жөндеп шаттана да алмай жүрмін ізбасарымды тапқаныма. Болған оқиғаны түгелдей екеуіне айтып шыққан соң Қанағат, сенен де алдымен ДНК жасат, сенімді боласың деді. Бұл келіншектің жасы қаншада еді Дәурен алдымен сөз бастап. Өкшемізді басып келеді, қырықтан асып қалған шығар деп күмілжей жауап берді. Сенен де оған үйленгеніңмен бір баладан басқа тұқымыңды көбейте алмайды. Сондықтан балаға тегіңді бер, әке боп қамқорлық жаса. Оның үстіне мінезі шайпау деп отырсың. Ол өлмей саған баланы берер ме? Жансұлу екеуің тағы үйде шошайып қалатын түрлерің бар.
Ең негізгісі, сен бала таптыратын еркексің, сондықтан жас әйел ал. Ол келе топырлатса, біреуін жансылудың құшағына салыңдар. Отырсын енесі екеуі алданыш етіп. Содан көкең айтқандай, үш отбасын бағалмасаң, неғып шалбар киіп жүрсің деп Дәурен бар мәселені өзінше шешіп тастады. Мынау жақсы ақыл екен деді Сәке деп қанағатта қосты. Жолдастарымен ой бөлісіп алып, ертесіне кешке Айсараға келдім. Есіктің қоңырауын ашпай қояма деп, қорқа бастап едім. Күт отам деді. Мен сәрсен деп даусымды, қатты сенімді шығардым. Үйге кірмей жатып, асау әйелді ықтырып алма қойым. Есік сарт етіп ашылды. Арғы жағынан әлем-жәлем боянып, әсем киінген келіншек тұрды. «Қалайсыңдар?» дедім оның екі кештің ортасында, сән салтанатын жақтыра қоймаған сыңай танытып. «Сәлем, сәрсен!» «Маған көмек керек, кезі келе қалдың қой. Осы сенің көріп келдің бар шығар» деп үйіріп әкет барады. «Не көмек керек? Кірсең шалдымен» деп киім үлгіштің есігін ашып. Аяқ киімді шешер шешпестен бірден қонақ бөлмеге тарттым. Еркінсіп. Ойым ұлды көру, теледидардан қырлап сөйлеп тұр. «Жанболат қайда?» дедім. «Жатын бөлмеде». «Жаник, саған өткендегі дядя келді» деді ішкі бөлмесінің есігін ашып Айсара. Ар жақтан айналасында көзі бақырайып шыға келіп. «Бұл нағып қарсыласпай мені жылы қабылдады» дегенде әйелге де таңырқап қараймын. «Дядя» деген жаныма жақпаса да сол сөзге бола мына жылы сәттің шырқын бұзғым келмей. «Сәрсен, мен корпоративкаға барайын деп едім. Жанникті қалай жалғыз қалдырам» деп, «енді мына көрші Султанға айтқалы жатқам». «Жақсы болды, сен келіп қалдың, енді екеуің отыра тұрыңдар, танысасыңдар» деді де жуынатын бөлмеге кіріп кетті. «Султан дегені өткендегі бозбала болар» деп ойладым. «Тіпті жақсы, қайта баламен оңаша қалып, біраз жағдай біліп алайын. Көп ұзамай хош иісі көш жерге жетіп, сылаңдаған келіншек есіктен шықты. Анасы мына жат кісіге неге қалдырып кетті деп үндемей ме, жоқ мұндайға ет үйренген бе? Жанболат үстел басына кітаптарын жайып салып, өзімен өз әуре. Мен диванға жайғасып алып, қолыма жіңіске пультті алып, қызыл түймесін басып теледидарды сөндірдім. «Сабағыңды оқи ғой» дедім ұлыма қазақша. Анасына ұқсап тілімді шайнап орысша сөйлеспейін деп. «Ертең демалыс» деп балам да тап-таза қазақша жауап берді. «Әй, сен қазақша білесің бе?» деді. «Я, қазақша оқимын ғой» дейді. «Онда неге шешеңмен орысша сөйлесесің?» «Ол қазақша мәмбеттер сөйледі» дейді. «Сөйлемейді солай». «Сен қазақшан қайдан үйреніп жүрсің» деп таңырқадым шынымен. «Әжем мен атамнан». «Олар қайда?» «Айдарлыда». «Айдарлы деген қайда?» «Ол атамның ауылы ғой» дейді. «Соны да білмейсің бе» дегендей көзі дөңбелектеп. «Ойбай, құлынымай, қазақша сайрағаныңнан айналдым. Сабағың қалай» деп жанына жетіп барып құшағыма қыстым. «Бәрі бес. Сені ана шала қазақ шешең неге орысша оқытпаған» деп таңданып сұрадым. «Мен орысша білмеймін ғой, ауылдан енді келдім» деді ыржиып. «Тілі таза қазақша, өзі көкемнен аумаса, тақылдап тұрғаны да маған тартқан. Менің балам болмай кімнің баласы болады? Маған ДНК дегеннің керегіне. Жанболат, осы сенің фамилияң қалай» деді. Дедім. Аяқ асты әлгі таңырқаумен. «Дайыров». «Дайыров? Шын ба?» деп қуанғанынан айғайлап жібергенімді білмей. «Баланың жанында бала болғанымда». «Шын» деген баланың үлкен жанары айғайлап қуанғанда үлкен кісіге қадалып. «Айналайын мамаңнан, саған менің тегімді берген» деппін. Өмірімде бірінші рет Айсараға жан тәнімен риза болып. «Сен менің ұлымсың, білесің бе» деп баланы бас салып көтеріп алып шыр айналдырдым. Бетінен сүйіп-сүйіп, «Аға, сен менің әкемсің бе» деді. Енді ұлым таңырқап, «Я, мен сенің әкеңмін» дедім даусымды жуандатып. «Сен неге бұрын келмедің» деп бала ақырын сұрады. Әкесін шошытып алмайын дегендей сыбырлап. Әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төмендегі описание бөліміндегі сілтемеге өтіңіздер. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлист деген бөлім бар. Осы плейлист бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудиокітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар.
70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.